Фатальная ошибка ма или просто так сондай adventurous күн деп айтсақ болады, жаңбырдың астына қалып кеттік. Негізінде жайлап жүріп келе жатқанбыз ғой, соңында уже жүгіріп кеттік, себебі балам да су болып, ары қарай уже невозможно болып кетті жай жүру. Еще тауға қарай жүру керек болғандықтан, жүгіріп шығу да қиын болды. Менде камера, сумка и заттарды ұстап алғанмын, күйеуім Даниалды ұстап алған, баламды. Сонымен ары төбеге қарай жүгірдік қой. Оказывается, жаңбыр жай жауып тұрғанымен де, тез су қылып жібереді екен. Сосын өте ыңғайсыз. Плюс менде камера болғандықтан, оның бәрі су кетпесін деп тезірек жүруге тырыстым, но сонда да бүкіл жерім су болды. А оказывается, кеше емес, алдыңғы күні осы жерде, мынау жерде бір парк бар ғой, сол жерде ағаш құлапты үлкен. И қарап тұрғандарыңыздай, үлкен болғандықтан соншалықты, сол жердегі заборлардың бәрін құлатып жіберген. Соңында машинаға жүгіріп келем дегенше, жаңбырлар уже қатты бола бастады. Сонымен біз полностью су болып кетіп, үйге қарай кеттік.